Саламатсыздар ма студенттер. Тарихи өлкетану пәнінен кезекті дәрісімізді бастаймыз. Дәріс тақырыбы Қазақстанның археологиялық деректері және оларды өлкетану жұмысында пайдалану. Жалпы бұл тақырып 2 сағатқа арналған. Дәрістің сұрақтары: бірінші, археология ғылымы және оның негізгі ұғымдары; екінші сұрақ, археологиялық ескерткіштердің түрлері; үшінші сұрақ, археологиялық зерттеу әдістері; төртінші сұрақ, археологиялық зерттеулер және жұмыстардың негізгі бағыттары; 5-ші сұрақ, тарихи өлкетанудағы археологиялық деректердің рөлі. Жалпы естеріңізде болса, біз өткен сабақта тарихи өлкетанудағы көне түркі жазбалар туралы қарастырған болатынбыз. Яғни тарихи өлкетануда жазба деректердің кезең-кезеңдер бойынша көне түркі жазбаларын, олардың мазмұнын, олардың тарихи өлкетанудағы рөлін жан жақты талдасақ, енді сол жазба деректермен қатар археологиялық заттық деректердің де тарихи өлкетанудағы маңызы зор екен. Сондықтан бүгінгі мәселеміз осы археологиялық материалдарға және деректерге арналып отыр. Мәселені айтпас бұрын ең бірінші жалпы археология ғылымы және оның негізгі ұғымдарымен таныс болайық. Археология деп отырғанымыз, яғни адамзат дамуының өткен тарихын жазбаша ескерткіштер болмаған жағдайда оны заттай деректер арқылы түсіндіретін, зерделейтін ғылым болып саналады. Археология пәнін оқу арқылы бұл әрине бұл пән жоғарғы оқу орнында тарихшыларға оқытылатын пән. Егер сіздер оқымаған болсаңыздар, қазір біраз мәліметтер аласыздар. Ал бұл пән ретінде қарастырып кеткен болсаңыздар, онда мұндағы айтылатын мәселелер сіздерге таныс болу қажет. Яғни археолог бұл енді бұл жерде біз сол археологиялық деректердің тарихи өлкетанудағы рөлін қарастырып отырмыз. Сонымен археология пәнін оқыту мен оқыту өткен мен қазіргі кезеңнің өзара сабақтастығын ұғынуға мүмкіндік береді. Тарихи дамудың ортақ заңдылықтарын анықтап, әлемдік тарихтың іргелі мәселелерін ашып көрсетеді екен. Археология ұғымына келетін болса, ең бірінші бұл ұғымды грек философтары қолданған, яғни ең алғашы Платон қолданады. Архойос деген сөз грек сөзінен ежелгі, ал логос ілім, яғни ежелгі заман туралы ғылым, білім дегенді білдіреді. Ежелгі грек философы Платон біздің заманымыздан бұрынғы 4-ші ғасырда қолдана отырып осы терминді ежелгі дүниеге қатысты деп түсіндіреді. Бір айтып кету керек, яғни археология термині әр дәуірде түрлі ауызша қолданды. Мінекей Платон заманында ол ежелгі заманға байланысты, ежелгі заман туралы ғылым деп түсіндірсе, ал қайта өрлеу дәуірінде бұл ұғымды антикалық дәуірлерге қатысты деп қолданған. Яғни қазіргі таңда енді біз археологияны ежелгі және логос деген сөзден шығара отырып, археология бізге заттық деректер арқылы тарихи мәлімет деген ғылым ретінде қарастырамыз. Ежелгі рим ойшылы ақын Лукреций Кар заттық мәдениеттің дамуының негізгі кезеңдерін анықтап, жазбалар шыққанға дейінгі кезеңді ол бірнеше кезеңге бөлген болатын: тас, қола, темір дәуірі. Міне осы бұл дәуірді қазір бүкіл тарих ғылымда дәуірлеуді басшылыққа алады да, көбіне бұл археологиялық кезеңдер деп аталады. Яғни еңбек құралдарға заттық деректерге негізделіп бөлінген дәуірлеу. Ерте орта ғасырлық кезеңде, сонымен енді осы археологияның дамуына әрмен қарай айтатын болсақ, ғылым ретінде ерте орта ғасырлар кезінде археологиялық ізденістер әрине баяу жүрді, ал бірақ қайта өрлеу кезінде керісінше антикалық заманға деген қызығушылық танытылды да кейбір ескерткіштерді іздеу жұмыстары жүргізе бастады. Енді әрмен қарай бұл ғылымның дамуында балалар айтып кеткендей мынау географиялық ашулар болды, иә. Одан кейін сол географиялық ашуларды барысында кейбір жаңа бір тарихи ескерткіштер, тарихи қалалардың орнын кезігіп, сол әрмен қарай сол археологиялық зерттеулердің жүргізілуіне жалғасып жатты. Ең алғаш рет мысалға шетелде европалықтар арасында біздің заманымыздың 1-ші ғасырындағы жаңағы Помпей қалаларының жанартау вулканның астында қалуын білесіздер ғой. Сол вулканның астында қалған, жанартаудың астында қалған Помпей және Геркуланың қалаларының іздерін қазу сол жаңа дәуірде сол жақты жүре бастады. ғылым ретінде сонымен археология бұл 19-ші ғасырда қалыптасты. Қазіргі келесі мынау зерттеулерге байланысты сұрақтар
Ola türlüce, farklı türlüce bozulduğu tarihte kuralı okulatın olamız. Arheologiyanın tarihi bilimler jüyesinde umanızı jıldan jılığa aktığıda, Kazak jımıstarın nötejesinde erine köpkenin zamanlar men археологи инспекторы ашылып, ғылымның дамуына қомақты үлес қосуда. Енді негізгі ұғымдары археологияда археологиялық мәдениет деген ұғым бар. Яғни белгілі бір археологиялық кезеңге жататын, белгілі бір территориясы бар, қаза жұмыстары кезінде табылған заттар тобы. Немесе заттардың сол кешені, археологиялық деректердің кешені деп айтады. Мәдени қабаттың қалыңдығын, мекен еткендердің тіршілігінің ұзақтығы мен сипатына қарай түрлі көлемде болып келеді. Яғни археологиялық мәдениетті біз жиі кездестіреміз. Мысалға табиғатыдан дубай мәдениеті, андронов мәдениеті дегенде, және бірнеше дәуірлерді қамтыған көп қабатты ескерткіштер де болады. Ежелгі мәдени қабаттан төмен жатқан адам қызметін іздері кездеспейтін жер қабаттары археологияда материк деп аталады. Археологиялық кешендерді біз ашық және жабық кешендер деп бөлеміз. Археологиялық мерзімдеу деген ұғымы бар, яғни адамзат дәуірі ерте кезден бастап түрлі кезеңдерге дейін бөлінеді. Археологиялық мерзімдеу адамның пайдаланған еңбек құралдарын жасау жолдары мен материалдарды қарап бөлінді. Жаңа мен айтып кеттім жоғарыда, Лукрециялардың археологиялық кезеңдерге бөлінеді. Сонымен келесі сұраққа көшетін болсақ, археологиялық ескерткіштер, яғни олардың түрлері. Археологиялық ескерткіштер мен ежелгі деген заттарда археологиялық дерек көзі болып саналады. Заттай деректер деп құралдардың өзін ғана емес, сол құралды жасаған адамдар құралдар мәлімет береді. Археологиялық дерек көздері беретін мәліметтеріне байланысты бірнеше топқа бөледі екен. Ең бірінші еңбек құралдары, қару жарақтар, тұрмыстық материалдар, рухани мәдениет материалдары. Қоныстардың басты осы жаңағы көбіне осы төрт топпен сол жаңағы мәліметтеріне дерек көздеріне байланысты бөлінді деп тұрсақ, енді осыны тағы да екі топқа бөлеміз. Бастысы қоныстар, екіншісі жерлеу орындары. Қоныстарға жататындар тұрақтар, қалашықтар, елді мекендер, бұзылған қаланың орны, су жүйелері, шеберханалар, табыну орындары, кен орындар. Ал жерлеу орындарына обалар, тұрғандар, кесенелер, бөлмелер жатады екен. Осыларды түсініп аласыздар. Енді зерттеу археологияның зерттеу әдістері деген сұрақтар. Зерттеу әдістерін өзі жалпы біз үшке бөліп үш кезеңнен тұрады зерттеу әдістері. Бірінші барлау, одан кейін далалық әдістер, үшінші лабораториялық әдістер. Яғни бірінші объектіге барлау жасалынып алады, одан кейін сол жерде далада қазба жұмыстары жүргізіледі. Кейін табылған артефактілер дейміз, жәдігерлер лабораториялық тексерістерден зерттеулерден өтеді. Малдарымызды сүйетіндеген даладағы қаза жұмысы және лабораторияда жұмыстар. Зерттеу әдістерінің өзін бірнеше топқа бөлінеді. Аэрофото дейді бірінші, яғни оны ұшақ арқылы жоғарыдан түсіру, зерттелетін аймақты жоғарыдан түсіру, суретке түсіру. Одан кейін дәстүрлі, яғни жаяу немесе көлікпен барып іздеп тауып жүргізу. Одан кейін келесі су астында да археологиялық әдістер жүргізіледі екен. Зерттеулер жүргізіледі су асты зерттеулері. Енді тікелей әдістерге алатын болсақ, радиокарбонды дейді. Бірнеше әдістері бар радиокарбонды. Ол не деген болсақ, көміртектің мынау ағзаға тұрақты келіп отыруы ағзаның қызметін тоқтауымен бірге тоқталады екен. Яғни адам өлгеннен кейін оның организміне ешқандай көміртек келмейді. Яғни радиоактивті көміртек тіршілігін тоқтатқан өсімдіктер жануардың ағзасында біртіндеп ыдырай бастайды екен. Сол жартылай ыдырау периодының мерзімінің өзі балалар 5730 мың жылға келеді. 5730 жылда ғана ол молекуласы жартылай ыдырау бастайды екен. Яғни табылған ескерткіш көне болған сайын ондағы көміртек азая береді. Яғни сонда қазақ ертегінде бұл әдіс деген көп қолданылады. Сүйек ескі болмайды, ескі болған сайын оның бойы көмектен ағылады. Осыны зерттеу әдісі радиокарбондық әдіс дейді. Соңғы кездері термолюминесценция дейді, яғни әдісі қолданысқа ене бастады. Бұл әдіс бойынша ежелгі керамиканы 400-500 градусқа дейін қыздырғанда нарқырай бастайды екен.
Жарық не ғылым қатты жақлаған сайын керамика соғының ежелгі болады екен. Қазіргі кезде классикалық зерттеуден басқа мына археомагнитті дендрохронология және радиокөміртек тәсілдері қолданылады. Археомагниттік әдісте болғанымыз күйдірілген қыш кірпіш керамика бұйымдарының жасын анықтауға пайдаланылады. Өйткені балшық магнитті бетінің қасиеті бар. Оны қатты қыздырған кезде керамиканың бойында термостатикалық магниттілік пайда болады. Сондықтан керамиканың немесе кірпіштің қай уақытта күйдірілгендігін анықтауға болады. Және дендрохронологиялық әдіс бұл енді ағаштардың сақиналарына қарап ағаш материалының жасын анықтауға болады. Мысалы шілікті қорған қазған кезде сіздер білесіздер ондағы мәйітті ағаштың діңгегін ойып ортасын ойып соған салған иә ағаштың соған тақпаққа салынған сол ағаштың діңі арқылы сақиналардың санына қарап та қай дәуірдегі ағаш екенін білуге болады. Археология зерттеулері және оның басты бағыттары деген сұрақ бар. Мұнда жалпы археологиялық зерттеудің тарихына қысқаша айтып кетсек, бұл кеңес заманына дейінгі кезең бірінші кезең. Бұл Ресей, Қазақстан мен Ресейдің білесіздер, 18-19 ғасырларда тарихи дамуы бір бағытта жүрді, яғни Ресейдің құрамында болғандықтан. Ресейде болған өзгерістерді қазақстанға да қатысты айта аламыз. Бірінші Петрдің жаңағы жарлығы, кімде кім әлдебір ескерткіштерді тарихи жәдігерлерді тауып алатын болса, соның көлемінде сыйлық беріледі деген жарлығы шығып, жер жерлерде осылай тарихи ескерткіштерді қорғау, оларды сақтау, іздеу жұмыстары басталған болатын. Сол кезден басталды деймін, 19-шы ғасырдың басынан. Одан кейін жаңағы Қазақстанның Ресейге кіргеннен кейінгі Ресейдің отаршылдық саясатын нығайтуда Қазақстанды зерттеуі, түрлі экспедицияларды аттандыруы, нәтижесі көптеген ғалымдар орыс чиновниктері Қазақстан территориясын Сібір жерлеріне келіп зерттеу жұмыстарын жүргізді. Олардың қатарында Ленинский, Сібірдің Сібір кітабы деген сияқты еңбектер қолданыста болды. Одан кейін Орынбор мұрағаттық комиссияларының құрылуы 19-шы ғасырдың екінші жартысында Түркістан сияқты осындай көптеген үйірмелер, қоғамдық бөлімшелер құрылуы мұның барлығы өткенде бұны өлкетаудың тарихы дегенде айтқан болатын естеріңізде болса зерттеу жұмыстары Қазақстанда осылай дамыған болатын. Одан кейін кеңес заманында жүйелі археологиялық экспедициялар жұмыс жасады. Ғылыми түрде көптеген деректер жинақталды дейміз. Ол бірнеше кезеңмен тұрды. Одан кейін тәуелсіз алғаннан кейін де қазір қазақстандықтар шетелдік әріптестермен қосылып көптеген археологиялық зерттеу жұмыстарын жүргізуде. Сонымен қатар мемлекеттік бағдарламалар қабылданып жатыр. Мәдени мұра бағдарламасы бойынша қазіргі таңда рухани жаңғыру болашаққа бағдарламасының мақаласын басшылыққа отырып туған жер бағдарламасы ұлы даланың жеті қыры атты бағдарламалардың аясында көптеген өлкенің археологиясын зерттеу жан жақты жетіліп жүргізілуде. Сондықтан да қазір жақсы жолға қойылған деп айта аламыз. Сонымен қатар сіздер білесіздер мынау әрбір облыстың аймағында сол жерде белгіленген тарихи ескерткіштерді қазу жұмыстары жүргізіледі. Жыл сайын мына тарихшы студенттер археологиялық практикада сол жерлерге барып қазу жұмыстарына қатысады. Міне осындай яғни археологиялық материалдар мен жұмыстардың өлкетанудағы рөлі ерекше деп айта аламыз. Өлке тарихының археологиялық материалдар өлке тарихының негізгі дереккөздері болып табылады. Сол сияқты археология пәнінің оқытылуы, археологиялық экспедициялардың жүргізілуі және ол экспедицияларға студенттердің және ғалымдардың қатысуыда бізге өлке тарихы туралы мәліметтермен толықтыруға мүмкіндік береді. Қазбалар кезінде табылған артефактыларды зерттеу, жинақтау, оларды музейге орналастыру сияқты жұмыстар жүргізіледі. Бұл қалың көпшілік қауымға тағы да еліміздің өткені жайлы мәлімет алуға мүмкіндік жасайды. Сол сияқты өлкенің тарихи мәдени ескерткіштеріне саяхаттар жасалынады және оларды өз бетімен ғылыми зерттеу тұрғысынан тану жұмыстары жан жақты жүргізілуде. Сол сияқты тарихи өлкетану мұражайында археологиялық материалдар, археологиялық тарихи өлкетану мұражайында археологиялық бөлім жұмыс жасайды. Бұнда сол жаңа айтқан бүкіл табылған артефактілер
Çevre ufaklık çocuklarına büyükleri taşımak alıp yaşamak alıp ondan sonra Doğan ülke tarihi boyunca direktör korun tuttuğunda. Yine şimdi dersimiz osman ayaqtaldı. Kortunda ekile aytadım. Geologiya adamzat tamamen ötken tarihin zorba şayıp geçtir. Olmağan jağdayda japtay direktör arqalı zerttejtin ğılım bolup tabılat. Arkeologiya ğılım ретінде 19-шы ғасырда қалыптасты. Археология сөзі әртүрлі, әр заманда әртүрлі мағына берді. Археологиялық дерек көздері бірнеше топқа бөлінеді. Зерттеу әдістерінде бірнеше кезеңдері бар және түрлері бар деп айттық, иә. Және археологиялық мәдениет, археология кезеңі деген сияқты негізгі ұғымдармен таныстық. Және археологиялық мәдениет пен археология зерттеулердің тарихи өлкетанда маңызы өте зор болып саналады. Сонымен археологияның деректі көзі нелері құрайды, археологиялық зерттеу әдістерін атаңыз, археологиялық мәдениет деген не, археологиялық кезеңге ұғымын түсіндіріңіз, археологиялық деректердің тарихи өлкетанудағы маңызын анықтаңыз. Міне осы сұрақтарға сіздер жауап беріп келулеріңіз қажет. Жақсы, осымен біздің дәрісіміз аяқталды. Sağ olun.